Армысыздар, аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Жазира Исаева, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Жетісуда биыл 50 мың тонна қант өндіріледі. 938,8 мың шаршы метр баспана пайдалануға беріледі. Атқарылған атқарылар жұмыстар барысын бүгін облыс әкімі Елордада баяндады. Жолгарта саясындағы жұмыстар қарқында. Жыл соңына дейін Еңбекші Қазақ ауданында 109 нысан жаңартылады. 50 адамға арналған амбулатория салынып атыр, 80% бітті. Жақсы өнеге ұстаздан қол күрестен Азия чемпионы белгілі спортшы Әбдуәли Тастанов кегендік жастарға шеберлік сабағын өткізді. Таудың балаларды қара күштеген көп, оларға тек қана айла тәсіл арнайы жаттығу керек. Мақсат айқын, меже биік. Жетісуда биыл 50 мың тонна қант өндіріледі. 938,8 мың шаршы метр баспана пайдалануға беріледі. Бұл туралы бүгін Елордада өткен облыс әкімінің есебінде айтылды. Амандық Баталов орталық коммуникация қызмет алаңында бақ өкілдерімен онлайн кездесіп, атқарылған атқарылар жұмыстар барысын баяндады. Офлайннан онлайн форматқа көшу барлық құрылымды жаңаша бағытта жұмыс істеуге үйретті. Мемлекет басшысы үкіметке дер кезінде халықты әлеуметтік қорғау және бизнесті қолдау шараларын қабылдауға тапсырма берді. Өңірлерге оңай болған жоқ. Пандемияға қарамастан өткен 9 айда Алматы облысында өсім барлық салада сақталды. Мәселен, өндіріс 3,1%, ауыл шаруашылығы 2,4%, құрылыс қарқыны 11,6%-ға өсті. Біздің міндетіміз мемлекет басшысының жолдауындағы тапсырмаға сәйкес әр тараптандырылған және технологияланған экономиканы қалыптастыру. Осы мақсатқа қол жеткізуде трансұлттық компаниялар маңызды рөлге ие. Трансұлттық компаниялар жалпы сомасы 165 миллиард теңге болатын, 4000 жұмыс орнын құратын 9 жобаны жүзеге асыруда. Оның үшеуі Marvin Food, Lukoil, Villa іске қосылды. Жыл соңына дейін тағы бір нысан қуаттылығы жылына 60 мың тонналық SSI Feed Mills құрама жем зауыты пайдалануға беріледі. Жетісудың төл дақылы тәтті түбір. Биыл өңір диқандары қызылша алқабының көлемін 16 мың гектарға жеткізді. Соңғы 6 жылда бұл 14 есеге өскен. Өңірде ақсу, көксу, қант зауыттары іске қосылды. Қос кәсіпорын биыл 550 мың тонна өнімнен 50 мың тонна ақ қант өндірмек. Баспанамен қамту ісі де ілгерілеп тұр. Облыста 9 айда 712,4 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Шаңырақ шаттығын сезінгендер жыл санап көбейіп келеді. Себебі өткен жылмен салыстырғанда өсім 7,6%-ға артқан. Қаланың кіреберісінде коттедж қалашығының құрылысы жүріп жатыр. 1-2 жылда мұнда 670 үй салынса, биыл соның 345-і көбейгілігіне берілді. Облыс халқының 56% табиғи газға қол жеткізді. 1 миллионнан аса тұрғын көгілдір отын қызығын көріп отыр. Қазір өңірдің 15 ауданы мен 144 ауылы газбен қамтылған. Соңғы 5 жылда салаға 65 миллиард теңгеден аса бюджет қаражаты жұмсалды. 2021 жылы Талдықорған, Үшарал, Шелек, Кеген, Нарынқол бағыттарындағы жұмыс басталады. Шыны керек, шекаралар жабылып, өңірлер арасында қатынас тоқтағанда, кейбір облыстар өз аумағын азық түлікпен қамтамасыз ете алмай қалды. Әлеуметтік тұрғыда стратегиялық маңызды 19 түрлі азық түлік тізбесі бар. Оның 17-сін Жетісу жұрты өзі өсіріп, өндіріп отыр. Еліміздің ауыл шаруашылығындағы Алматы облысының үлесі 17%-ға жеткен. Сондықтан екінші толқын болған жағдайда дүкен сөрелері бос болмайды. Қажетті қор жасақталған, дейді өңір басшысы. На сегодняшний день мы и хлебом, мукой. Біз нан, ұн, қант, ет және қияр, картоп сынды көкөністермен өзімізді толық қамтып отырмыз. Әлеуетіміз өзге өңірлерде, соның ішінде Алматыны қамтуға да жетеді. Азық түлік бағасы толық бақылауда. Осы мақсатта біз тұрақтандыру қорын құрғанбыз. Соған қосымша 2 миллиард теңге бөлдік. Ол қаржыға азық түлік тауарларын сатып алып, қоймаларға сақтап қоямыз. Маусым аралық кезеңде тауардың бағасы шарықтап кетпес үшін сол қоймадағы азық-түлік есебінен интервенция жасаймыз. Бұл халық үшін үлкен көмек. Тұтқиылдан келген тәж ауруы медицина саласындағы олқылықтарды ашық көрсетті. Бірінші толқында еткен қателіктерді ескердік, Алматы облысы екінші толқынға тас түйін дайын, дейді өңір әкімі.
Облыс орталығы Талдықорғанда 200 орындық жұқпалы аурухана ашылып, 180 жедел жәрдем көлігі және жылжымалы диагностикалық орталықтар сатып алынған. 12 ауруханаға оттекті станциялар орнатылып, 1000-нан аса ИВЛ аппараттар алын. Маман тапшылығын шешу үшін дәрігерлерге арнап, тұрғын үйлер салынып жатыр. Для того, чтобы они комфортно жили, мы для них. Дәрігерлер тұрмысы жақсы болу үшін біз тұрғын үйлер сатып алып жатырмыз. Жыл соңына дейін 47 коттедж дәрігерлерге беріледі. Алдағы жылы облыста тағы 60 пәтер тек осы сала қызметкерлеріне арнап салынады. Осындай жағдайдың арқасында біздің облысқа Алматы мен Нұр-Сұлтан қалаларынан мықты мамандар келіп жатыр. Қазіргі кезде облыста дәрігерлер мен құқық қорғау қызметкерлеріне қажетті жеке қорғаныс киімдерінің 3 айлық қоры жасақталған, ал қажетті дәрі-дәрмектің 2 айлық қоры бар. Онлайн оқуда оңай боп тұрған жоқ. Облыстың 95% интернетпен қамтылған, десе де Талғар, Ақсу аудандарының бірқатар елді мекендерінде ғаламтор жылдамдығы төмен. Бұл қашықтан оқуға кедергі. Спутниктік байланыс тек республикалық деңгейде шешілетін мәселе болғандықтан күтуге тура келеді. Қазіргі күні Алматы облысында 429 мың оқушы бар. Қашықтықтан оқу барысында олардың 90%-ға жуығына компьютер мен планшеттер сатып алынды. Біз жергілікті бюджеттен 4,5 миллиард теңге бөліп, 20 мың компьютер сатып алуға сондай жұмыс жасадық. Соның бәрін алып, қазір балдарға таратып бердік. Тағы республика бізге 9 миллиард теңге бөліп, 55 мың компьютер, планшет, сондай нелерді сатып алуға жұмыс жасап, оның көбісі уже келді, таратып бердік. Осы 15-ші қарашаға дейін бәрін бітіреміз. Государственное частное партнерство дейді ғой, соның арқасында тағы 20 мың компьютер, планшет сатып алып, тағы халыққа таратып береміз. Соның барлығы 95 мыңдай, но былай санап көрдік, біз қазіргі кезде 86% ба балдар, оқушылар, немен компьютер, жаңағы керекті заттармен бәрімен қамтылған. Карантин кезінде облыстың инфраструктуралық дамуы тоқтаған жоқ. Шамалған станциясында жаяу жүргінші өтетін көпір ашылды, автокөліктер жүретін айнымалы жол құрылысы басталып та кетті. Ортасынан опырылып түскен Шонжыдағы спорт кешенінің құрылысы да қайта қалыпқа келеді. Айыптылар анықталады. Там действительно вина. Бұл жерде шынымен мердігер кінәлі. Оны комиссия анықтап отыр. Мердігер жобалық шешімді бұзып, металл конструкцияны кішірейтіп жіберген. Салдарынан бір блоктың төбесі опырылып түсті. Қалпына келтіру үшін шығындарды есептедік. 70-75 миллион теңге шамасында. Бұл шығынды мердігер өз мойнына алады. Және нысанды уақытында тапсыру керек. Олай болмаса мердігерге айыппұл салынады. Және кейін бұндай жұмыстарға жібермеу үшін тиісті шараларды қолға алатын боламыз. Әлеуметтік желіде шуы басылмаған Бақанас ауылындағы Дінмұхамед Қонаевтың ескерткіші туралы да Амандық Аппасұлы түсініктеме берді. Проект вообще не соответствует оригинал. Бұл жоба түпнұсқаға мүлдем сәйкес келмейді. Ескерткіш Димаш Ахметұлына мүлдем ұқсамайды. Осыған дейміз Талдықорғанда Дінмұхамед Қонаевқа арнап ескерткіш тұрғызғанбыз. Айналасын абаттандырып тұрып. Жалпы ескерткіш тұрғызу үшін республикалық комиссияның рұқсатын алу керек. Ал Бақанасқа қойылмақ болған ескерткішті жасаған азаматтарда ол жоқ. Сол себепті біз арнайы мамандар жіберіп, жұмысты тоқтатып, ескерткішті жауып тастадық. Бәрі жобаға сай болғанда, тиісті рұқсаттарын алған соң барып қана ашатын боламын. Бүгін Амандық Аппасұлы өңірлер арасында бірінші болып өткен 9 айға есеп берді. Алматы облысында карантин ережелерін бұзу дерегі неге көп тіркелді деген сауалға бұл мониторингтік топтар жұмысының нәтижесі дер кезінде анықталған тойлар тарқатылды, ал пайда қуған дәмхана, мейрамханалар лицензияларынан айырылады. Өзгелерге сабақ болсын деп жауап берді. Жалпы брифинг 1,5 сағатқа созылып, әкімге 20-дан аса сұрақ қойылды. Оның барлығына тұшымды жауап берілді. Өңір басшысы өзекті тақырыптарды өзі қадағалайтынын жеткізді. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр-Сұлтан. Биыл Еңбек Шығызақ ауданында 109 нысан салынып жөнделеді. Бүгінде жұмыс 80%-ға аяқталып отыр. Жыл соңына дейін толық ел игілігіне берілмек. Жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы аясындағы жұмыстар барысын түсірілім тобы көріп қайтты. Бұл Есік қаласындағы мәдениет үйі 15 жылда алғаш рет күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Қалпына келтіруге облыстық бюджеттен 549 миллион теңге бөлініпті. Мердігерлер құрылыс жұмыстарын толық 90 айында аяқтамақ. Thank you.
Жұмыспен қамтудың жол картасы халық тыныс тіршілігіндегі барлық саланы қамтиды. Білім беру басты орында. Биыл ауданда 46 нысан ағымдағы жөндеуден өткізілуде. Оның ішінде Есік қаласындағы 1500 орындық оқу орны мен Аймен ауылындағы орта мектеп ғимараты да бар. Бізде жұмыспен қамту жол картасы бойынша 46 білім беру, 3 денсаулық сақтау, 2 мәдениет нысаны, 10 тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және 46 жол инфрақұрылым объектілері көрсетілген. Қазіргі таңда жұмыстар өз ретімен жүріп жатыр. 80%-ға аяқтадық, қолданысқа да берілді. Мынау ауданда салынып жатқан топтық су құбыры, аймақтағы ең ауқымды жоба. Іске қосылса, жалпы 105 мың халқы бар Есік қаласы мен 8 ауылдық елді мекенді сумен қамтамасыз етеді. Құрылыс жұмыстары 2022 жылға дейін жалғасады. Біз 2020 жылдың мамыр айында сүзгі станциясы мен топтық су құбырының құрылысын бастадық. Жалпы жоба құны 4 миллиардтан астам теңге болады. Қазіргі уақытта 2 миллиардтан астам қаражат бөлініп игерілуде. Біз құрылысты бекітілген кестеден бұрын орындап жатырмыз. Жалпы аудандағы әлеуметтік және инфрақұрылымдық жобаларды жүзеге асыруға облыстық бюджеттен 8 миллиард, ал жергілікті бюджеттен 7 миллиард теңге бөлінген. Құрылыс аяқталғаннан кейін ауданда 250 тұрақты жұмыс орны құрылмақ. Медет Жұмабай, Адил Ақжаркенова, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы. Сарқан ауданында барлық саладағы мемлекеттік бағдарламалар сәтімен орындалуда. Бірі жұмыспен қамту жол картасы 2020. Аймақта 54 жоба іске асып жатыр. Дені әлеуметтік маңызы бар нысандар. Қайта жанданып, жұмыссыздар екі қолға бір күрек тауып жатыр. Аудандағы атқарылып жатқан жұмыстарда өңірлік бақ өкілдері көріп қайтты. Сарқан аудандағы ірі өндірістің бірі май зауыты. Мұнда соя өңделіп, өсімдік майы шығарылады. Биыл кәсіпорын жұмыспен қамту жол картасы 2020 жобасы негізінде талапқа сай жаңартылды. Инфрақұрылым жөнделіп, зауыт табиғи газға қосылды. Нәтижесінде өндіріс қуаттылығы артты. Бұрын тәулігіне 120-130 тонна шикізат қабылдаса, қазір 200 тонна қабылдауға қауқарлы. У нас жылына 12 мың тонна өнім алуды жоспарлап отырмыз. Дайын өнімдер алдымен аудан, облысқа және еліміздің кей өңірлеріне жөнелтіледі. Мұнан бөлек Өзбекстан және Тәжікстанға экспортталады. Аймақта орта және шағын кәсіпкерлікті дамыту ісі де ілгері. Мемлекеттік бағдарламаны тиімді пайдаланған жас кәсіпкерлер қатары күн санап артуда. Мәселен, мына фотостудия иесі 6 миллион теңге жеңілдетілген несие алды. Үш құрылғы сатып алып, кәсібін дамытты. Жеті тұрғынды жұмыспен қамтыды. Үкіметтен берілетін қаржылай қолдауды мүмкіндігі шектеулі жандарды алып, қызығын көріп отыр. Мемлекеттік жеңілдік арқасында Берікқали Асқарғали өз арманын орындады. Үшінші топтағы мүгедек жан дәнекелеуші цехын ашты. Айтуынша, бұл қызметке сұраныс жоғары. Айта кетейік, биыл ауданда жұмыспен қамту бағдарламасымен 95 азамат қайтарымсыз грант ұтып алған. Бағдарлама бойынша 555 мың алдым. Сол қаражатқа осы саймандар нелер алып, сварышный оборудование алып, жұмыс істеп жатырмын. Енді қазір осы жерде ворота жасаймыз, машинаның нелерін қозып, пакозуы жұмыс жасаймыз. Алдағы жоспар енді осыны дамыта берейін деген, тағы да енді возможность болса, тағы да грантқа оқуға түсемін ба деп жүрмін. Престор қатысушылары аудан әкімімен сұхбаттасты. Талғат Қайнарбеков ауданның экономикалық әлеуетімен бөлісті. Іске асырылып жатқан және жоспарланған маңызды жобаларды тәтпіштей айтты. Айтуынша, биыл 47 миллиард теңгеден аса өнім алу көзделіп отыр. Қазір осы бағытта жұмыс қызу жүргізілуде. Шағын және орта бизнес пен туризмді дамыту. Үшінші бағытымыз бұл тұрғын үй мен коммуналдық инфрақұрылымдарды қалпына келтіру. Төртінші бағытымыз бұл әлеуметтік сала. Ауданымызда переработка қоюымыз керек. Қазір мемлекет тарапынан ең бірінші бізге қойып отқан мақсат бұл инвестиция тарту керек. Оның ішінде именно сельское хозяйство. Ауыл шаруашылығында істеп жатқан біздің хозяйстволарымыз, шаруашылықтардың бәрін жағдайын көмектесуіміз керек. Кредиті бар, субсидиясы бар, жаңа техника алу. Сарқан ауданының туризм әлеуеті зор. Аймақта Жоңғар алатауы ұлттық паркі бар. Мұндағы 13 туристік бағытпен 1,5 мың саяхатшы жүріп өткен. Жыл сайын халықаралық деңгейде Сиверс алмасының гүлдену фестивалі өтетін. Пандемияға байланысты биылғы шара ұйымдастырылмады. Мұнан бөлек аудан әкімінің ақпарынша, Балқаш көлі жағалауының да
болашағы зор. Былтыр 22 мың адам келіп, көлде тынығып қайтқан. Қазір жолдары жөнделіп жатыр. Алдағы уақытта туристерді қабылдауға бар жағдай жасалмақ. Мұның барлығы жоспарда бар екенін тілге тиек етті. Мадина Берқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан. Талдықорған қоқыс полигонына күніне 80 тоннадан астам қатты тұрмыстық қалдық жеткізіледі. Қажетсізі не өртенеді, не жерге көміледі. Екі амалдан да табиғатқа зиян бар. Не істемек керек? Проблеманың шешілуін кімдер қадағалайды? Тілші дайындаған сюжеттен көрелік. Бұл Талдықорғанға қарасты қоқыс полигоны. Қала тұрғындарының күнделікті шығарған тұрмыстық қатты қалдықтары осында жеткізіледі. Оның өңдеуге тек 10% ғана жарамды. Сарапшылар бұл жердегі қалдықтарды өңдеу деңгейін 60% жеткізуді көздеп отыр. Ол үшін адамдардан қоқыс заттарын сұрыптап тастауларын сұрайды. Келесі жылдың ақпан айынан бастап Талдықорған қаласының жаңағы тұрмыстық қалдықтар полигонының қасында өңдеу зауыты салынайын деп отыр. Ол жерде жағу арқылы электроэнергиясын шығарамыз деп қазір біз жоспарлап отырмыз. Қазіргі таңда дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Енді ол жерге жаққан кезде жаққаннан қорқатын ешқандай зияны жоқ. Өйткені ол жерлерде фильтрлар тұрады. Және көмуге кететін қалдықтардың көлемі біз 10%-ға дейін азайтамыз деп жоспарлап отырмыз. Экоактивист Тимур Елеусізіп тұтыну себептерін қалыптастыруға сауатты түрде келу керек деп санайды. Яғни қоқысқа жөнелтілетін заттардың ішінде тұтынуға жарамды дүниелер де болады. Сондықтан ол заттарды сатылымға қойған жөн дейді. Біз қазір көріп тұрған қоқыстың 99% өңдеуге келмейді. Ол үшін сіз мусор тастарда органикалық заттарды бөлек тастау керексіз. Біз оны сонда ғана жылдам өңдей аламыз. Олардан газ, тыңайтқыш аламыз. Таза елде, таза жерде өмір сүру тұрғындардың өздеріне байланысты. Алматы облысында халықтың экологиялық мәдениетін қалыптастыру бойынша арнайы шаралар қабылданған. Мұнымен облыс әкімдігінің тапсырысы бойынша Мархабат қоғамдық бірлестігі айналысып келеді. Біз Алматы облысының халқымен, тұрғындарымен 20 онлайн встреча кездесу өткіздік. Бұл кездесуді аясында экологиялық мәдениетті қалыптастыру, қалай ауаны ластамау, табиғатты аялау сол жайында бізде эко-патрол, эко-табиғат қоғамдық қорымен бірге кездесулер өткіздік. Басты мақсатымыз әрбір адамға тұтынып жатқан заттарымыздың зиянды екен, және соның бір жағынан пайдасы болса, екінші жағынан зиян тигізетін біз халыққа түпкілікті жеткізу таңдадық. Айта кетейік, әлеуметтік белсенділер алдағы уақытта облыс көлемінде қоқыс полигондарында рейдтер жүргізбек. Ол жерлердің ахуалын анықтап, мәліметті құзырлы органдарға беруге ниетті. Медет Жұмабай, Алексей Сой, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Қазақстанда өткен тәулікте 432 адамда коронавирус індеті ПТР арқылы расталып, ауырғаны белгілі болды. Ал КВ белгілері бар пневмониядан бір адам көз жұмды. Қазіргі уақытта коронавирустық инфекциядан 4981 адам ем қабылдауда. Олардың арасында 340 бала бар. Стационарларда 2510 науқас жатыр, 2471 адам амбулаториялық жағдайда емделуде. Жалпы науқастардың арасында 148 адамның ахуалы нашар, соның ішінде 18 науқастың ахуалы аса қатты ауыр деп бағалануда. Жалпы ел бойынша бүгінде науқастар саны 114 мыңға жуықтады. Қазақстан корона індеттің алдын алу үшін мемлекеттік шекарадағы шектеу шараларын күшейтеді. Осыған байланысты ведомствоаралық комиссия бірнеше шешім қабылдады. Енді Қазақстан Республикасы аумағында тұруға ықтияр хаты бар шетелдіктер және Қазақстан азаматтарының отбасы мүшелері шекарадан 30 күнде емес, 90 күнде бірақ рет өте алады. 57 елмен визасыз режимді тоқтату 2021 жылдың мамыр айына дейін ұзартылды. Ал Қытай мен Үндістан азаматтарының 72 сағаттық визасыз режимі жыл соңына дейін тоқтатылады. Сондай ақ 9 қарашадан бастап Түркиямен халықаралық әуе рейстерінің саны аптасына 33-тен 20-ға дейін қысқартылады. Қол күрестен ардагерлер арасында Азия чемпионы Әбдуәли Тастанов Кеген ауданына барып шеберлік сабағын өткізді. Сөйтіп жастардың аталмыш спорт түрімен айналысуға қызығушылықтарын оятты. Өз тәжірибесімен бөлісті.
Кегендегі дене шынықтыру және сауықтыру кешенінің жаттығу залына жиналған жастар Әбдуәли Тастановтың қара күшіне таң тамаша болысты, таңдай қағысты. 32 келелік қыртасын тік көтеруге кез келген азаматтың білек қарымы жете бермейді. Алайда ақылман жас 60-тан асқан Әбдуәли ағамыз оны тек бір саусағымен ұршықша айналдыра алады. Баспармағы балтаға сап болса, төрт саусағы атархандар қазықтай қара күш иесі кегендік жеткіншектерге күш баптаудың әртүрлі жаттығуларын көрсетті. Қол күрес спортына бірден қызығушылығы оянған жастарды айтпағанда, ардагер ақсақалдарда тәжірибелі спортшымен күш сынасып көруден тартынбады. Жеңілетінін білсе де білек күші сынға түсетін қызықты сайыстың желігі итермелегендей. Ал жас буын орайлы сәтті жібермей, кәнігі саңлақтан айла тәсіл үйреніп қалғысы. Әбдуәли атамызға келгеніне рахмет. Мен Әбдуәли атадан қол күресте қолымызды өзімізге қарай тартуды үйрендім. Қолды жібермей. Мен кейін Әбдуәли ата сияқты Қазақстанның чемпионы болғым келеді. Өскенде Қазақстанның туын көкке көтергім келеді. Қол күрестен Азияның 9 мәрте чемпионы. 60 жасында 32 келе қыртасын жалғыз саусақпен 15 мәрте көтеріп, Гиннес рекордтар кітабына енген ардагер спортшы жеңіске жетуде қара күшпен қоса айла тәсілдің аса қажет екенін айтады. Бүгінгі шеберлік дәрісін өткізген аспан таулы көрендерден де алда күтері мол. Мына таулы аймақ қой. Мына таза қазақи балалар, бұнда таудың балаларында қара күш деген көп. Оларға тек қана айла тәсіл арнайы жаттығу керек. Сол шеберлік сағағын өткіз қой семинар. Сол қазір ішінде қандай мықты-мықты балалар шығып жатыр жаңа. Қызығушылық танып жатыр. Ағай бізге қалып, бізді тағы үйретіңіз деп жатыр. Алла бұйырса кейін осы келіп, осы аудан біріншілігін өткіземіз осы жақтан. Бір айта кетерлігі, желтоқсан айында Москвада қол күрестен ардагерлер арасында халықаралық жарыс өтпек. Әбдуәли Тастанов сол додаға ел атынан қатысуды жоспарлап отыр. Ал жолға кететін барлық шығынын кегендік ел ағалары мойнына аламыз деп мырзалық танытты. Сөйтіп Көксу ауданынан келген қара күш иесін жігерлендіріп, арқаландырып қайтарды. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықпен жүздескенше.